АқШ-тың Кентукки, Миссисипи және Миссури штаттарында боран мен торнадодан 7 адам ажал құшты. Ауа райының қолайсыздығынан мұнда жол апаттарының саны артқан. Мәселен, Кентуккидің Нью-Хоуп қаласында 5 адам мінген көлік өзенге құлады. Олардың үшеуі мұздай судан шыға алмай жан тәсілім етті. Екеуі жағаға шығып дереу ауруханаға жеткізілді. Бұдан бөлек дәл осы штаттың Кэрролтон қаласында да мотоцикл өзенге құлап жүргізуші қаза тапқан. Ауа райының тосын мінезінен тек көлік қатынасы ғана емес, сондай-ақ әуе қатынасы да қиындады. Талай әуежайдың жұмыс кестесі өзгеріп, көптеген ұшақ сапарға кешігіп аттанған. Нью-Йорк, Вермонт пен Мэн штаттардың да дәл осындай жағдай қалыптасты. Мұнда қарарлас жаңбырдың кесірінен электр желілері үзіліп, мыңдаған үй жарықсыз қалды.